Достар, армысыз ағайын, есімім Аида Қыдырбай, арнама қош келдіңіздер. Әлемдегі жаңалықтарды, оның ішінде Ресей-Украина соғысына қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. 28 ақпан күні Израиль мен ақш бірігіп, Иранның режиміне қарсы соғыс ашқанын сіздер білесіздер. Бірнеше баллистика және ақштың зымырандары Иранның жеріне келіп тиді, және соңғы мәліметтер бойынша Иранның басшылары, оның ішінде Иранның бас көсемі Аятолланың көзі жойылған туралы ақпаратты негізі Иранның өзде растады. 40 күндік қаралы күн жарияланды, оның ішінде тағы демалыс күндері бар. Жалпы Иранның режимінің құлады деп жазады көптеген бақ. Дей тұрғанмен де Иран қазір араб елдеріне қарсы, араб елдеріндегі ақштың базаларына қарсы дегеніміз дұрыс шығар, қарымта соққы беріп жатыр. Оның ішінде Европаның, Францияның Кипрдегі базаларына да келіп тиген, және Ұлыбритания, Иран бұл соққыларды тоқтатпаса, бізде Иранға қарсы осындай әскери операцияға қатысамыз деп мәлімдеді. Жалпы әлемнің өте шатқалақтап тұрған кезі, дей тұрғанмен де бірі осы Аятолланың режиміне қарсы құлағанын қуанып көшелеріне шығып жатыр, бірі керісінше, әсіресе Ресей тарапы, Қытай тарапы мұндай Иранның дәл осылай құлауына әрине өздерінің ішкі наразылықтарын білдіріп, өздерінің ақпарат агенттіктерінде жариялады. Енді Қытайдың үстіп дәл осылай Иран режимінің құлауына өзінің ішкі себебі бар. Өйткені Иран мен жалпы Ресейдің ұқсастығы әрине мұнайы көп алып ел. Мысалы, Иран Израильден 75 есе үлкен ел. Мәселен, Ресей Украинадан 33 есе үлкен ел сияқты мұнайы бар ел. Сондықтан соғысты жасап отырған ел. Иранның билігі, әсіресе Аятолла режимі қанша жылдан бері өзінің халқын, 45 жылдан бері осы режим өмір сүріп келген, бірақ ақшты және Израильдің көмегімен әрине операцияның салдарынан таңғы сағат 8-де осы режимді басқарып отырған бірнеше тұлғаның көзі жойылғаны Иран тарапы да растады. Негізі ішкі тараптан бір сатқын болған деп те жазады. Дәл осы 40-қа жуық негізгі басшыларды басын жинап кеңес өткізген кезде осы жарып жіберді таңғы 8-де, және бір тәулік бойы Аятолланың өлімі расталған жоқ. Соңғы сағаттарда Иран режимі құлағанын көптеген ақпарат агенттіктері жазды. Оның ішінде Трамп 48 ирандық командирдің көзін бір уақытта жойдық. Оқиғалар жедел дамып жатыр. Мен ештеңеге алаңдамаймын, бәрі жоспар бойынша жүруде. Тіпті жоспарымыздан да сәтті өтіп жатыр, деді Трамп. Енді мұны айтатын жөні бар, өйткені енді Қытай тарапы да, оның ішінде әсіресе Қытай тарапы деп айтайық, бұл Қытайдың энергетикалық қауіпсіздігіне шынымен де тікелей енді шатқалақтап тұрғаны мәлім. Өйткені Қытай талай жылдан бері осы Ираннан мұнайды алып отырған ел. Тіпті 2025 жылы 20 миллиард баррельді сатып алғаны туралы ақпарат желіде жүр. Бірақ көрермендеріме айта кететін тағы бір маңызды дүние, әрине қазір жасанды интеллекттің дамып тұрған заманы, дипфейк дейміз, яғни жаңалықтарды жасау, өңдеу, оны тарату қазір ештеңе емес. Сондықтан да қандай да бір жаңалықты көру үшін, оқу үшін бірнеше дерек көзіне сүйеніп, сол жаңалықты шынымен де қабылдаған дұрыс. Өйткені әр нәрсеге сеніп қалу өте жылдам, және жаңалық өте жылдам таралады. Өтірік жаңалықта қабаттасып қазір желіде өріп жүр. Сонымен Иран қарымта жауап ретінде әрине басшыларының көзі қырылса да, араб елдеріне орналасқан ақштың базаларына зымырандарын да, дрондарын да қарша боратып жатыр. Әрине Израильге де дәл қазір Иерусалим, Тель-Авивке Иранның оқтары жетуде. Бірақ бір қызық дерек, араб елдеріне зымырандар Израильге қарағанда 2 есе көп. Сонда Иран өзінің бауырларын қырып жатыр деп айтуға болады. Бірақ енді
Иранның дрондары жаңағы араб елдеріндегі ақштың базаларына жөнелтілді дей тұрғанмен де жаңағы араб әмірліктері бір жетіде осы өзінің аспандық қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін ұшақтар ұшпайтын болды. Және зымырандар, дрондардың қалдықтары қонақ үйлерге, әуежайларға да келіп түсуде. Сондықтан қауіпсіздік қазір шынымен де жаңа араб әмірліктерінің басшылары осы қауіпсіздікті біз қатаң қадағалайтын боламыз, және Иран атқылауды тоқтатпаса, біз жауап беруге мәжбүрміз деп жауап берді. Сондықтан қазір шынымен де әлемдік қауіпсіздіктің шатқалақтап тұрған сәті. Және бүгінгі Біріккен Араб Әмірліктерінің мәліметі бойынша, қорғаныс министрлігінің мәліметі бойынша 140 зымыран және 200-ге жуық дрон ұшып келген бүгін Иранның территориясы арқылы жаңағы Біріккен Араб Әмірліктеріне. Сондықтан да дәл қазір енді Израиль мен ақш бірлескен әскери соққысы әлі де жалғасуда деп айтуға болады. Жаңа атап өткеніндей 40 күндік жалпы ұлттық аза тұту жарияланды Иранда. Ал жалпы бұл Иран, Израиль, ақш арасындағы соғыстың Ресей мен Украина арасындағы соғысқа, Қазақстанға қандай әсері барын мен қонақ ретінде бір мықты бір сарапшыны шақырып отырмын. Оны келесі эфирде көре аласыздар. Сондықтан менің арнама жазылыңыздар. Өйткені маңызды жаңалықтарды жіберіп алмас үшін және мені жоғалтып алмас үшін арнама жазылып қойыңыздар. Және YouTube-тың алгоритмі бойынша осы шығарылымды көріп отырып жазылсаңыздар тіпті жақсы. Өйткені бұл қазақ тілді ақпараттың, ана тілді ақпараттың алға жылжуына көп көмегін тигізеді. Сондай-ақ ақштың генералдары алдағы күндері тағы 3 мемлекет Иранға соққы жасайтын болады деп мәлімдеді. Жалпы қазір Европадағы жағдайды мәлімдейтін болсақ, мен отырған Европадағы Бельгия, Брюссель сол жақта өте жақсы қабылдады. Ирандықтардың көбісі сол жаққа көшіп кеткен мигранттар алаңға шығып, осы аятолла режимінің құлағанын тойлады деп айтсақ болады. Германияда да жағдай сондай, және олар Мерц былай деп мәлімдеді. Егерде анти-америкалық қозғалыстар жасайтын болса, яғни сол жақтағы қоғам, біз оған қарсылық танытамыз деді. Жалпы Европадағы көңіл-күй өте жақсы. Жаңағы Американың елшіліктерін, ақштың елшілігін бұзу, ондай жағдай әлі тіркелген жоқ. Солған қарағанда шынымен де аятолланың режимі, егерде ол анық беріліп отырса мәліметті, өйткені Иранның өз ішінде әсіресе қаңтар кезіндегі толқуларды басу үшін бейресми мәліметтер бойынша 50 мыңға жуық көтерілісшіні қырып тастағанын айттық қой. Билік басты көсем осы аятолланың, бірақ сондай мәлімет халықтың өз ішінде тарап кетпес үшін интернет көптен бұғатталды. Бұл да біз мысалы Ресейге ұқсайтын жағдай, өйткені Ресейде YouTube, Telegram, Instagram, жалпы әлеуметтік желілердің өте қазір бұғатталып тұрған кезеңі. Жалпы диктаторлардың үстемдік құрған кезде әрине қоғаммен ашық байланыс болмайды. Иранда да 45 жыл бойы осындай жағдай тіркелген. Яғни жалпы Иран мен Ресейдің достығы оларды қандай мәселе біріктіруі мүмкін десек, әрине бұл диктаторлық режим, әрине бұл қоғаммен ашық демократия туралы айтудың өзі артық, және батысқа қарсы санкциялар, Америка оларға санкцияларды жүргізгеннен кейін әрине батыс әлемін жау көру, осындай факторлар екі елді біріктіреді. Әрине мұнай және байлық осы екі елде де бар, және ірі көлемді ел
өздеріне қарсы соғыс ашпақ болған, және мысалы Израиль болсын, Ираннан Израильден 75 есе үлкен, Ресей Украинадан 33 есе үлкен, яғни үлкен және бай елдер. Енді бұлардың тағдырына, ары қарай Ресейге, ары қарай Ресей Украина соғысына қандай әсер беруі мүмкін екенін тағы қайталап айтам. Келесі шығарылымда мен өзімнің қонағым ретінде мықты экспертті шақырмақшымын. Аты жөнін әлі айтпайын. Сондықтан да мені жоғалтып алмас үшін осы YouTube-та үлкен кеңістіктің ішінде әрине арнама жазылыңыздар. Ал мен сіздерге бүгін осы Аятолланың өлімінің расталғаннан кейін Европада қандай қоғам қарсы алды, оны да бүгін сіздерге арнайы видеомен көрсететін боламын. Сондықтан да комментарийларыңызды жазыңыздар. Бұл маған үлкен қанат бітіреді және қазақ тілді, ана тілді ақпаратының алға жылжуына көп септігін тигізеді. Онда келесі кездескенше.